Assalamu alaikum. Республикамызда 101 батырган ахметли окуялар һәм де жаңалыклар менен эфирде хабар информациялык бағдарламасы. Жумыссызлыкты сапластыру, әсіресе аял кызлардың бәндлигин тәмилеу бүгінгі күндегі ең ахметли мәселе. Солықтан да бұл бағдарда һәрбір аймақта системалы жұмыслар қолға алынған. Кегелі районында Анжиян уәлаяты хәкімлігі тарапынан 500 орынға мөлшерленген текстиль фабрикасының құрылыш жұмыслары алып барылмақта. Hakikatında da bugünkü günde halkı, əsiresi hayal kızlarda jumıspinen bant etip, şanarağına kosumşa daramat kırgızıvı üçün kolaylı şaraitlar şaratuğa ayrıqşa ətibarı qaratılmaqta. Olarda kasıb önerge oxtu, ispermenlikke tartu, kullası özün-özü bant etuğun təminleu bağdarında kulemli jumıslar jolga koyulgan. Кегелі районын социалдық экономикалық жақтан рауыжландыруға көмектесу мақсатында Анжиян уәлаяты біріктірілген. Міне осы уәлаят тарапынан райондағы хаял қызлардың бәндлігін тәмінлеу мақсатында Ақтоба ауыл пұқаралар жиын аймағында ұлыма бағасы 30 миллиард сом болған текстиль фабрикасының құрылыс жұмыстары алып барылмақта. Қаралбасан Республикасы Жоғарғы Кеңесінің басылығы Аманбай Орынбаев 1 гектар жер майданда құрылысы басланған Ақтоба Текстиль Group жауапкершілігі шекленген жәмиетінде болды. Жаңадан құрылып атырған қархананың құрылыс жұмыслары менен танысып, өз уақытында һәм сапалы етіп жұмбақлау бойынша жауапкерлерге тапсырмалар берді. Соның менен бірге қарханада жұмыс басылауы үшін арнаулы курсларда оқытылып атырған аял қызлар менен сөйлесті. Өзерімізде Кегелі районында ашылатын текстильді ертең іш жүргізу, һәм соларда істеу үтін қызларды Анжиян уәлаятына Қорған Тайпа райондағы Контекс қарханасына апарып оқытып, әзір біздер өзерімізде де со 500 қызды өзеріміз даярлап, оқытуға дайындық қойып тұрсық. Құда қалесе ашылып қалса, бұл жерде әзір 500 қыз аял қыз жұмыспен тәмінленеді. Бұл районымыз үшін үлкен бір жетіскеншілік, үлкен қуаныш. Міне аял қызлар әзір һәм үйде, һәм далада істеп жүретін еді, әзір енді өздері қарханаға келіп жұмыс істесе, айлық алса, соған қуанышты болып отырыпты. Міне аял қызларымыз әзір уақытта 500 болса, және 500 қызды екінші семинарға даяр тұрыпты. 500 орындық фабрика салынып отыр. Міне бұл үкіметімізге рахмет, басшыларға мың мың рахмет, міне президентімізге рахмет. Осындай міне мүмкіндік жаратып құрып беріп отқанына, бұның менен біріншіден міне жұмыссыздық сапластырылады. 500 адам жұмыс орнымен бәнд болады. 500 адам жұмыспен бәнд болса, демек 500 қожалыққа дарамат кіреді деген гәп. Бұндай проект болмаған Ақтоба ауылында. Бұл бір елге бір үлкен бір дарамат алып келетін үлкен проект болып есепланады бұл да. Сондай-ақ республикамыз басшысы Анжиян уәлаятының басқа да іспермерлерімен сөйлесіп, жойбарларымен танысты. Бұл жойбарларды өз уақытында әмелге асыруына жәрдем беру үшін районның жауапкерлеріне тапсырмалар берілді. Мағлұмат орында Анжиян уәлаяты тарапынан районның ымканиятлары терең үйреніліп, ұлыма бағасы 608,9 миллиард сомлық 24 жойбар әмелге асырылуы белгіленген. Бұл жойбарлардың толық іске түсуіменен 1985 жаңа жұмыс орындары жаратылады. Бұл өз кезегінде халықтың бәндлігін тәмінлеуге, сондай-ақ районның экономикасының рауаждануына өз үлесін қосады.